балтық жағалау мемлекетіне барған сарысулықтар жергілікті жердегі зауыт жұмысымен танысты олар ең бірінші экологиялық қауіпсіздік мәселесіне баса назар аударды себебі алдағы уақытта сарысу жерінде дәл осындай зауыт бойы көтермек сапар барысында біздің делегация өкілдерімен кеденай қаласының басшылығымен кездесі өтті қала басшылығы екі жақтарып тестік ақуалға оң бағасын беріп біздің елмен байланыстың маңызды екендігін жеткізді спасибо что вы сюда приехали алдымен сіздерге рахмет айтқым келеді біздің елге келгендеріңізге осылайша біздің кездесуіміз екі ел арасындағы ынтымақтастықты арттырады деп ойлаймын өндірісте де мәдениетте де сіздермен жұмыс істеуге біз қашан дайынбыз қазақстандық делегация сарысу ауданы әкімінің орынбасары сөз сөйледі бүгінгі таңда Еврахим компаниясы мен аудан әкімдік арасында тығыз қарым қатынас орнаған әріптестік нәтижесінде бірқатар әлеуметтік нысандар мен тұрғын үйлер қайта жөндеуден өткен сондай ақ аудан әкімінің орынбасары екі қаланың бір біріне құсайтындығын және алдағы уақытта қарым қатынас зор мүмкіндік бар екендігін айтты біз осы қаламен қатына ұстап тығыз байланыста болса араласып ары қарай басқа жағынан да мынау мәдени жағынан спорт жағынан араласып тұруымыз қажет деп есептейміз кездесу барысында жаңатас қаласы мен кедене қаласы арасында бауырлас қалалар жобасының ұйымдастыру мәселелері талқыланды туристік салада өзара тиімді бастамалар көтерілді кездесуден кейін қазақстандық делегация осы қаладағы спортты, концерттік кешенге барды бұл ғимарат 2013 жылы бойы көтерген құрылыс жұмыстарына Еврахим компаниясы 8 миллион ақш долларын инвестициялаған сыйымдылығы үш адам компания өкілдері қос қаланың әлеуметтік экономикалық дамуына алдағы уақытта да белсенді түрде үлес қоса дейді только міне көптен күткен біздің компанияның жаңатастағы сауыты салынуда біз алдағы уақытта сол қалада әлеуметтік нысандарға өз көмегімізді арттыра бермекпіз біз. соңда соңында делегация өкілдері қаланың терең тарихымен танысты енді алдағы уақытта жергілікті депутаттар кеңесінен кейін екі қала арасында ынтымақтастық одан ары арта бермек данияр асқарұлы шерхан әбделиев өміртай ыбырай жаңалықтар қызметі литва республикасы